Харекет қайырымдылық қорының 923-ші баспанасының кілтін табыстағымыз келіп отыр, қадірменді ағайын. Құрбан айтта қаншама қорлар, ел, ағайын бірігіп, бірліктің арқасында үлкен тірлікке ұласып жатыр. Олай болса, ерекше құрмет қошеметпен ортамызда бүгін ол кісілерді білмейді, Бөрібаевтар әулетін ортаға шақырғымыз келіп отыр. Екі тойын қабат болсын деп бүгін қасиетті құрбан айтты, бір емес үш баспана иелерін тапты. Солардың бірі мінекей тағы бір Харекет қорының қолдауыменен Бөрібаевтар әулеті бүгін мінекей қасиетті құрбан айтты. Ерекше сыйлықпен қуанып отыр. Осы қорға қаржы салған әрбір жанға Алланың жақсылығы нұры жаусын. Құрбан айт қабыл болсын. Осы Харекет қорына рахмет айтам.